Қағаз махаббат, әңгіме. Алма ағаштары гүл жарған кез еді. Көгілжім әлем көктемді жұпарға бөгіп тұр. Таң сәріден тұрып, Алматының Сайран автобекетіне келдім. Мақсатым Таразға жету. Таксиге отырсам, 5-6 сағатта жетіп барамын. Тараз университетінде өтетін ғылыми конференцияда баяндама жасамақпын. Конференция сағат 12-де басталды. Автобекетке келген бетте алдымнан жасы 40-тар шамасындағы ұзын бойлы ат жақты келген ақ құба өңді таксист жігіт шығып, «Аға, Таразға барасыз ба? Көлігімде алдыңғы бір орын бос, жүріңіз ала кетейін» деді. Жігіттің даусы тым жұмсақ естілді. «Мен асығыспын, тез жетуім керек, көлігің жөндемді ме?» деп сұрадым. «Уайымдамаңыз аға, су жаңа көлікпен апарамын, мынау тұрған ақ машинаға отырыңыз» деп жігіт қолымнан портфелімді ала берді. Салоннан жаңа шыққандай жылтырап тұрған Hyundai көлігінің алдыңғы орнына отырып жатып, «Таразға дейін қанша аласың?» дедім оның жүзіне тура қарап. «Адам басына 5000 теңге. Қазіргі ставка сондай. Бола ма?» «Болады. Тек аман есен жеткіз. Әрі тезірек барсақ дұрыс болар еді. Құдай жол берсе 5,5 сағатта барамыз аға» деп ол машинаны оталдырды. Көліктің артқы орындығына 3 бозбала жайғасыпты. Түнде бір жерден шыққанға ұқсайды. Үшеуі де көздерін жұмып ұйықтаған болып шалқая кетіпті. Құлақтарын құлаққаппен тас бекітіп алып, қалғып мүлгіп отырған жастарға аса мән бермедім. Көп өтпей-ақ машина қаладан шығып, үлкен трассаның үстінде құстай зымырап бара жатты. Даңғыл жолға түскен соң, «Ал аға, жол болсын, менің есімім Дүйсен, өзіңіз Таразда тұрасыз ба?» деп сұрады таксист жігіт. «Жол болса, әлей болсын, менің атым Темірғали, Алматыда тұрамын, Таразға бір жұмыстармен бара жатырмын». «Әңгіме айта отырыңыз, жол қысқарсын аға». «Қызықты әңгіме жол қысқартатыны рас. Мен жазушымын, жазушы аз сөйлейді, көп тыңдайды. Сондықтан тағдырлы әңгімең болсаң, өзің айта отыр. Мен тыңдауға бейілмін» дедім ашыла сөйлеп. «Бізде не әңгіме бар дейсіз? Қайтсек жан бағамыз деп арпалысып жүрміз. Кейде үлкен кісілердің әңгімесін тыңдап марқайып қаламын. Бірақ қазір жөні түзу әңгіме айтатын адамдар да азайып барады» деді ол жолдан көзін алмай. «Дүйсен, сен қай жерденсің? Қайда тұрасың?» дедім оны сөзге тартып. «Қаратау жақта, Қасқабұлақ деген ауылда тұрып өскенмін. Қазір Алматыда пәтер жалдап тұрамын». «Көптен жолаушы тасисың ба?» «Таксиге шыққаныма 3-4 жыл болды. Осы жолдың ұңғыл-шұңғылын жатқа білемін. Басқа жұмыстың ыңғайы келмеді ме? Әлде оқымадың ба?» «Оқығанмын аға. Мен әдебиет пәнінің мұғалімін. Көп жылдар бойы мектепте сабақ бердім. Мұғалімнің айлығына өмір сүру қиын болып кетті. Қағазбастылықтан құтыла алмадық. Күнде жөн-жосықсыз тексеріс келіп жатады. Әбден шаршадым. Айлығым шайлығыма жетпеді. 3 балам бар. Оларды өсіру керек. Үйдегі келініңіз 2-ші топтағы мүгедек. Табысы шамалы болғанмен ол да қарап отырмайды. Бір ательеде тігінші болып істейді. Екеулесек те күн көріске жеткізе алмадық. Содан ар ойланып, бер ойланып, осы кәсіпке көшуіме тура келді. Алматы мен Тараздың арасына қатынаймын. Ескі машинам бар еді. Әуелі сонымен жүрдім. Кейін байқасам, адамдар алыс жолға ескі көлікпен шыққысы келмейді екен. Мына машинаны жақында алдым. Бұрынғы машинамды сатып, үстіне несие қостым. Енді дұрыс болды. Сіз сияқты кісілерді ұялмай отырғызамын. Бұл кәсіптің пайдасы бар ма екен? Жағдайың жөнделді ме?» «Жағдайым керемет деп айта алмаймын, бірақ бұрынғыдан тәуір. Пәтерақыға, балалардың киім-кешегі мен ішіп-жеміне еркін жетеді» деді ол. Осы кезде магнитоладан Шәмшінің «Мойынқұмда ауылым» атты әні шырқалды. Көтеріңкі екпінмен орындалған әннің сазы дегеннен көңілді баурап кетті. «Мойынқұмда, Мойынқұмда, Мойынқұмда жайлауым, достарымның дидары, жайдары,
Ей, ару қыздар, сұлу қыздар сырласым, өздеріңді құрбың жырласын. Ән аяқталғанда Дүйсен магнитоланың даусын бәсеңдетіп, осы әнді естісем, жан дүнием төңкеріліп кетеді. Өмірімнің бар мәні осында жатқандай, деді күрсініп. Оның бұл сөзінен жүрек түкпірінде жатқан үлкен сырдың ұшқынын байқадым. Одан сөз суыртпақтап, мойынқұмға байланысты естен кетпес оқиғалар болды ма, деп сұрадым. Ол біраз ойланып отырды да. Алғашқы махаббатым сол жақтың қызы еді, аға. Мен оны Хантаудың ханшасы деп атаушы едім, деді жай ғана. О, алғашқы махаббат? Әр адамның басына бір-ақ рет болатын сезім ғой, шынайы сезім. Меніңше ондай мөлдір сезім екінші рет қайталанбайды. Қанша уақыт өтсе де, алғашқы махаббат жүректен өшпейді. Рас айтасыз, ол сезімді жүректің төрінен сызып тастай алмайды екенсің. Айтпақшы, сіз жаңа жазушымын дедіңіз ғой. Менің алғашқы махаббатым туралы бірдеңе жазасыз ба? Деді ол жанарын маған аударып. Оның сөзі шынайы екенін байқадым. Жол қысқарсын, айта бер, махаббат мәңгі ескермейтін тақырып қой. Егер шын махаббат болса жазуға болады, дедім оған дем беріп. Неден бастасам екен? Ол ілкі сәт ойланып барып, бұл менің тағдырым ғой, басынан бастап айтайыншы, деп махаббат хикаясын бастады. Сол жылы көктемде әкем оқыстан ауырып қайтыс болды, деді ол. Мен 6-шы сыныпта оқитынмын. Бұғанасы бекімеген шеттей бала-шаға тірі жетім болып қалдық. Үйдің күйбең шаруасы мен ауыр тірліктің дертесіне шегілу аурушаң шешеме қиынға соқты. Күзге таяу екі қарындасымен бірге бізді Тараз қаласында жаңадан ашылған облыстық мектеп-интернатқа орналастырды. Мен 8 жылдық интернаттың 7-ші сыныбына кірдім. Қарындастарым үшін жауапкершілікті мойныма алдым. Сынып жетекшісі Мұсахан ағай мен Ақсәуле есімді қызбен бір партаға отырғызды. Хантаудан келген, көздері мойылдай қара, үнемі тап-тинақтай болып жүретін әдемі қыз. Екеуміз де кілең бестікпен оқимыз. Мектептегі кездің сыры белгілі ғой. Парталас ұл қыздарды бір-біріне жабыстырып, мазақтап ойнайтын едік. Әлен плюс баян, қадыр плюс жібек дегендей. Көп өтпей сыныптағы бұзықтар көзімізді ала бері тақтаға біздің есімімізді қосарлап, Дүйсен плюс Ақсәуле деп жазып қоятынды шығарды. Ондай кезде Ақсәуленің аққұба өңі алмадай қызарып, жүгіріп барып, ой жындылар, деп су шүрекпен тақтадағы есімдерімізді сүртіп тастауға тырысатын. Қатарлас балалардың ойыны ғой деп, мен оған аса мән бермейтінмін. Мен Ақсәулені іштей ұната бастадым. Оның да мені жақсы көретінін бала жүрегіммен сезінуші едім. Бір-бірімізге ештеңе демесек те, жан тереңдегі тілеулестікті жанарларымыздан ұғатынбыз. Ол жүрген жердің бәрі маған қызық көрінетін. Белгісіз себептермен сабаққа келмей қалса, көңілім алаңдай бастайды. Кәдімгідей іздеп тұрамын. Біздің болашағымызға қатты ықпал еткен ортақ ұстазымыз болды. Ол әдебиет пәнінің мұғалімі Жанғали аға еді. Университетті жаңа бітіріп келген жас ұстаз, әдебиет десе ішкен асын жерге қоятын. Өзі де өлең жазатын, шәкірттерінің қиялын көкке самғатып, көкірегін нұрға бөлей білетін. Ондай ұстаздар өмірде сирек кездеседі. Ағайымыз туа бітті ұстаз болып жаралған адам сияқты. Оның берген сабақтары әлі күнге дейін есімде. Біз ұстазымызды ерекше құрметтедік. Оның әр сөзін санамызға шегелеп, әр тапсырмасын үлкен ыждахатпен орындауға тырысатынбыз. Көркем әдебиетке деген қызығушылығымыз күн санап арта берді. Бірте-бірте Жанғали ағай сияқты әдебиет пәнінің мұғалімі болуды армандайтын болдық. Бірде ағайымыз үй тапсырмасына Әзілхан Нұршайықовтың «Махаббат қызық мол жылдар» романы бойынша мазмұндама жазып келуді тапсырды. Ақсәуле сол күні сабаққа келмеген еді, суықтап ауырып қалған көрінеді.
Романның бас кейіпкерлері Ербол мен Меңтайдың арасындағы кіршіксіз сезім иірімдері маған қатты әсер етті. Мазмұндаманы шабыттанып отырып жаздым. Мені Ақсәуленің ауырып қалғанына алаңдатты. Үй тапсырмасын орындай алмай, ағайдың алдында ұятқа қалмасын деп ойландым. Кешке дейін дайындық бөлмесінде отырып, оның атынан тағы бір мазмұндама жазып өткіздім. Ол туралы ешкімге, тіпті Ақсәуленің өзіне де айтпадым. Келесі әдебиет сабағында Жанғали ағай мазмұндамаға қойған бағаларды айтып, оқушылардың жетістіктері мен кемшіліктерін талдай бастады. Маған 5 қойыпты. Ақсәуле мазмұндама жазбаған үшін қысылып отыр еді. Оның фамилиясының тұсына келгенде ағай, Жанпейісова, саған 5 қойдым, деді жымиып. Ақсәуле аспаннан түскендей аң-таң болып қалды. Оның сол сәттегі көңіл күйін айтып жеткізе алмаймын. Әйтеуір таңданысында шек болмағаны анық. Қасында отырған менің құлағыма сыбырлап, мен жазбаған едім, кім өткізді екен, деді ол. Ауырып жатқанды сенің орныңа мен жазып едім деп қылмысымды мойындадым. Жанашырлығыңа рахмет, бірақ 5-тен төмен баға алғанда таяқ жейтін едің, деді назданып. Оның өзімсініп таяқ жейтін едің деген сөзі жаныма жағып кетті. Жанғали ағай нағыз ұстаз. Ол мазмұндаманы менің жазғанымды бірден-ақ білген екен. Сонда да болса, Ақсәулеге жасаған достық көмегімді азаматтық деп санап, әрі балалардың көзінше әшкерелемейін деп байқамаған болыпты. Оны кейін өзі айтты. Ағайымыздың ықпалымен біз кітап құмар болдық. Ақын жазушылардың шығармаларын таласа оқыдық. Мұқағали, Төлеген, Қадыр, Тұманбайлардың жырларын жарыса жаттап жүрдік. Әсіресе олардың махаббат, достық, сағыныш туралы өлеңдерін дауыстап оқығанды ұнататынбыз. Қыстың күні қараптан қарап қағынып, Ақсәулеге алғаш рет тілхат жаздым. Ақсәуле, мен сен сүйем, дүйсен, деп тілдей қағазға жаздым да, жүрегім лүпілдеп, өзімнен өзім қалшылдай бастадым. Ол не дейді деген сұрақ күндіз түні жаныма маза бермеді. 2 күн бойы тілхатты Ақсәулеге беруге батылым жетпеді. Шиыршақтап, төс қалтама салып қойдым. Кешке қарай дайындық сабағынан шығып, асханаға бара жатыр едік. Біздің сыныпта оқитын Әлжан есімді жуалының баласы қасыма келіп, дүйсен, шынымен сондай ма? деп сұрады. Ол не? Шыныңды айтшы, солай ма? Түсінбедім, не айтып тұрсың? Ол мені білегімнен ұстап шетке алып шықты да, Ақсәулеге шын ғашықсың ба? Соны ашып айтшы, деп қиылды. Оны саған кім айтты? Қайдан шығардың? деп мен тіксініп қалдым. Өзің айттың. Қашан? Жаңа ғана. Қой, өтірік соқпаш. Құпия ма? Қайдағыны айтпашы. Шыныңды айтсаң, мен де шынымды айтам. Саған қандай шындық керек? Ақсәулені шын сүйесің бе? Соны айт. Сүйсем не істейін деп едің? Енді жөнге келдің. Мен сенің құпияңды біліп қойдым. Міне, деп ол менің Ақсәулеге жазған тілхатымды көрсетті. Төбемнен жай түскендей болды. Қапелімде төс қалтама саусағымды жүгірттім. Тілхат орнында жоқ. Оны қайдан алдың, дедім, қолынан жұлып алуға ұмтылып. Ол қолын әнтек тартып ұстатпады. Тақтаның алдынан тауып алдым. Бар сырың аяқтың астында жатыр ғой. Мұқият болмайсың ба, деп маған жаны ашығандай. Дайындық сабағында шуылдасып, тақтаның алдында алысып ойнап едік. Сол кезде тілхат қалтамнан түсіп қалған екен. Әлжан қу қағып әкетіпті. Оның білегінен қатты қысып, әкел бері, деп жекірдім. Ол қарсылық көрсеткен жоқ. Құпия қатты қолыма ұстатты. Мен де сол қызды жақсы көремін. Тек оған қайтып айтарын білмей жүр едім, деді мұңайып. Оны бәрі жақсы көреді. Бірақ қыздың жүрегі жалғыз. Бәріміз бірдей сыймаймыз. Мен бірнеше күннен бері осы тілхатты беруге батпай жүрмін. Қандай жауап берерін білмеймін.
басқаша қабылдаса ертең бетіне қалай қараймын дедім терең күрсініп. Ол сені ұнатады, бәрі біледі. Саған шаң жуытқысы келмейді. Егер шын махаббат болсаңдар, мен араларыңа килікпей-ақ қояйын. Жолымды саған бердім, досым, деді ол кетуге ыңғайланып. Мен оны тоқтатып, сен маған шын доссың ба? деп сұрадым. Доспын. Саған сенемін. Бұл біздің арамызда қалатын құпия болсын. Ешкімге айтушы болма. Маған бір ой келіп тұр. Сен ақыр құпиямды білдің ғой. Осы тілхатты Ақсәулеге өзің апарып берсең қайтеді? Жарайды, достық үшін апарып берейін, әкел. Байқа, ешкім біліп қоймасын. Өз қолыңмен тапсыр, деп оған хатты бердім. Жатар кезде Әлжанға арнайы жолығып, хаттың жайын сұрадым. Жатақханадағы бөлмесіне барып, Ақсәуленің өз қолына ұстаттым, деді ол қиналғандай болып. Мен сол түні алаңсыз балалық шағымнан мәңгі қоштастым. Бір түнде бірнеше жылға есейіп кеткенімді кейін ұқтым. Түні бойы кірпік айқастырмай, ала таңды көзіммен атырдым. Ақсәуле не ойлады екен? Бәлкім ол басқа жанды ұнататын шығар. Әлде біз әлі кішкентаймыз ғой, мұның не деп ренжи ме екен? Таңертең оның аппақ жүзін, мөлдіреген көзіне қалай қараймын? Бекірақ жазған екем-ау. Ақсәуле асханада кездесіп қалар деп таңғы асқа бармадым. Алғашқы сабаққа да әдейі кешігіп келдім. Ол партада жалғыз отыр екен. Ағайдан рұқсат сұрап, зып етіп орныма отыра қалдым. Қасымдағы Ақсәулеге қарай алмаймын. Демім жиылып, тынсым тарылып кеткендей. Бұрынғы арсалаңдап күлетін, түрткілеп ойнайтын дүйсен жоқ. Жынын қаққан бақсыдай болып, момақан күйде отырмын. Ағайдың айтқанының бірі де құлағыма кірмейді. Қиялыммен басқа бір әлемде жүргендеймін. Өзімен өзім іштей арпалысумен болдым. Қыздың қырық жаны бар. Ақсәуле ештеңе сездірмейді. Түк болмағандай. Ағайдың сұрақтарына жауап беріп, өзі де сұрақ қойып жатыр. Оған байқатпай, көзімнің қиығымен қарап қоямын. Тіпті дым болмағандай. Соған қарағанда Әлжан менің хатымды бермеген сияқты. Артыма бұрылып, үшінші қатарда отырған Әлжанға қарадым. Ол менің мойын бұрғанымды көріп, қасын қағып, көзін ойнақшытып, бас бармағын жоғары шошайтты. Керемет қыз, бақытты болыңдар деген шығар. Сырына қарасам, хатымды бергенге ұқсайды. Одан сайын қысыла түстім. Сабақтардың соңында Әлжанды оңаша шығарып, сен хатты беріп пе едің? Оның ойында ештеңе жоқтай ғой, деп сұрадым. Кешірші, шынымды айтсам, кеше бергім келмеді. Оны сенен қызғандым, бірақ ұзақ ойландым. Жаңа бердім, деді ол күмілжіп. Саған сенген мен де ақымақ екенмін. Бергенің анық па? Сенің сөзіңе енді қалай сенемін? Оллахи биллахи, қазір қолына тапсырдым, ренжімеші, деп Әлжан ақталғандай болды. Тілхат қыздың қолына тимей жатып, іштей әлектеніп, әлем тапырақ болғаныма күлкім келді. Түскі ас кезінде Ақсәуле асханаға келмеді. Түс қайта дайындық сабағына бардық. Ақсәуле тағы жоқ. Сәбира дейтін қыз. Мынау Ақсәуленің аманаты деп қолыма бүктелген қағаз ұстатты. Бомба ұстағандай жүрегім дүрсілдеп кетті. Сынып бөлмесінен атып шықтым. Буындарым дір-дір етіп, дәліздің соңына дейін әрең жеттім. 4 бүктелген ақ парақты асығыс ашып қалып едім. Әдемі әріптермен «мен де» деген жалғыз сөз жазылыпты. Ақсәуленің өз қолын бірден таныдым. Жалғыз сөз «мен де сені сүйем» дегені ғой. Бақыттан басым айналғандай болды. Бір сәтте көңілімнің ақ құсы аспанда қалықтады. Шаттанған күйі сыныпқа қайта кірмей далаға қарай зымырадым. Менің оңаша қалғым келді. Оқу ғимаратының артындағы баққа барып отырдым. Сол сәт менің өмірімдегі ең бақытты минуттар еді. Жарыққа ұмтылған көбелектей қалбалақтап барып, ғашықтық дейтін дерттің қып-қызыл отына өз еркіммен түскенімді сезбедім. Бұл менің көкірегіме жаңа бір жарған алғашқы махаббат еді.
Сол күннен бастап мен Ақсәулемен қылжақтап ойнауды доғардым. Екеуміз де бір күнде есейіп кеткендей болдық. Орынсыз сөйлемейміз, өзімізді байсалды ұстауға тырысамыз. Көздерімізбен ұғысып, көкірегіміз әдемі нұрға бөленді. Жүрек түкпірінде тұнып жатқан терең сырды оңаша ақтаруға дәрмен жоқ. Нәзік сезім шүпілдеп тұрған көзеден төгіліп кетердей көрінеді. Бір-бірімізді сүйетініміз анық болған соң көріспесек тұра алмайтын хәлге жеттік. Шексіз құштарлық пен алғаусыз аңсардың жетегіне еріп, құстай ұшқымыз келеді. Бір сәт көріспесек сағына бастаймыз. Сабаққа, мектепішілік іс-шараларға, спорттық секцияларға бір-біріміз үшін барамыз. Бірге жүрген ондай кездерде бізден бақытты адам жоқ. Ал күтпеген жерден кездесе қалсақ, тіліміз күрмеліп, жүйелі сөз айта алмаймыз. Шынайы сезімнің құдіретін-ай. Көңіл шіркін сайрап тұр, Құдай тілді байлап тұр деген жағдайды бастан талай өткіздік қой. Ол кезде ұялы телефон жоқ, біз хат жазатынбыз. Ақ қағаз ұяттан қызармайды. Мөлдіреген сезімді соның бетіне төгетінбіз. Жүрек сырын хаттың кемерінен асырып ақтаратынбыз. Көкіректе жатқан қызылды, жасылды армандарымызды ақ параққа көшіріп түсіретінбіз. Хат алған күні таңды ұйқысыз атырушы едік. Тағы да жауап жазуға асығатынбыз. Хатты көркем тілмен жазуға машықтанып, өлең жырмен кестелеуге тырысатынбыз. Мұқағалидың «Махаббат диалогы» атты мына өлеңі Ақсәуле екеуміздің ең сүйікті шығармамызға айналды. Құс боп ұшып жоғалсам нетер едің? Сен іздеумен мәңгілік өтер едім. Отқа түсіп өртенсем нетер едің? Күл боп бірге соңыңнан кетер едім. Бұлдырасам сағымдай нетер едің? Жел боп қуып ақыры жетер едім. Қайға келсем басыңа нетер едің? Қойшы сәулем, бәрінде көтеремін. Осы өлең жолдарын хатқа жиі қосатынбыз. Бұл біздің өмірлік сертіміз сияқты еді. Содан жанымыз рахат табатын. Сонымен қатар, сен менің көтерілген еңсем бедің, армандадым өзіңді көрсем дедім. Бақыт іздеп жүр едім, сол сен бедің, арманым жоқ, алдыңда өлсем менің. Деген шумақты қайта-қайта жазатынбыз. Қысқасын айтқанда, біз көркем хат жазудың хас шебері болдық. Ұяң махаббаттың нәзік иірімдерін аялап ұстадық. Махаббат деген қастерлі ұғым сонысымен де құнды ғой. Біз хат жазысып жүргенде 2 жыл зымырап өте шықты. 8 жылдық интернатты екеуміз де үздік бітірдік. Мектеп бітіріп жатқан соң өзімізді тым ересек сезінеміз. Жылыстап қоштасар күн де келді. Интернатқа жақын жерде тұратын Есімхан деген баланың үйінде қоштасу кешін жасайтын болдық. Сол көшенің басында Ақсәуленің әпкесі де тұратын. Ақсәуле кешігіңкіреп келді. Ол бүгін ерекше әдемі болып кетіпті. Нағыз сұлу бойжеткеннің өзі, шашын бұйралатып, қасын бояп, кірпігін сүрмелеп сәнденген. Жеңсіз, бүрмелі, ұзын етек көйлегі талдырмаш бойына құйып қойғандай. Әппақ білектері жалтылдап анадайдан көз тартады. Серуенге шыққан 80 қыздың ішінде шолпан жұлдыз болып көрінетін Бал Хадишадай алма жүзі алаулап отыр. Мен оны алғаш көргендеймін. Түрлі тілектер айтылып, кештің көрігі қызған тұста бойымды бар батылдығымды жинап алып, өмірімде тұңғыш рет оны биге шақырдым. Ол менің қыз атаулымен алғаш рет вальс билеуім еді. Қос алақанымен оның қыпша белінен ұстадым. Оның тұла бойы дірілдеп кетті. Нәзік тәніне жігіттің қолы тиіп көрмеген сияқты. Менің де бойымнан қуатты ток өтіп жатқандай. Қимастық сезіммен оны өзіме жақын тарта түстім. Ол қарсылық көрсетпеді. Екеуміз де сөзден қалдық. Жүрегіміз аузымыздан шығардай қатты соқты. Бір мезгілде Ақсәуленің құлағына сыбырлап, сені сағынатын болдым ғой, дедім. Мен де қимай тұрмын. Қайтарда мені шығарып салшы,
деді ол. Мен басымды изедім. Қыздың әдебін сақтап, ертерек қайтпақшы болған Ақсәуленің соңынан ере шықтым. Неге екенін осы күнге дейін түсінбеймін. Әлде балалық па, әлде ұялшақтық па екен. Қатарласып, қол ұстасып жүрудің орнына екеуміз жолдың ек шетінде келеміз. Ай сүттей жарық, түн жып-жылы. Жұлдыздар жерге жақындай түскендей, әрқайсысы баданадай болып жыпырлап тұр. Көшеден көлік тоқтаған шақ. Шілденің келгенін сезгендей шегірткелер тымсыз шырылдайды. Әр тұстан қала иттерінің еріне әупілдегені естіледі. Алдымыздан жанға жайлы самал есті. Осы бақытты шақ бітпесе екен деп келемін. Оқуды қайда жалғастырасың? Ауылыңа барасың ба? Деді ол әлден соң. Я, 9 бен 10-ды ауылда оқимын. Мектепті алтын медальмен бітіруге күш саламын. Өзің не істейсің? Мен Хантаудағы орта мектепке барамын. Сен Хантауда, мен Қаратауда, арамыз алыстап кететін болды, дедім күрсініп. Бар жоғы 460 шақырым ғой. Ғашықтық жүректі тыңдайды, қашықтық махаббатты шыңдайды демей ме? Ғашықтар үшін қоштасу отқа тиген желмен тең, деген тағы бар. Біз алыстаған сайын жүрегіміз жақындай түседі. Мен бұл қоштасудан қорықпаймын, деді Ақсәуле сеніммен. Ал мен қорқамын. Сені жоғалтып аламын ба деп қорқамын. Көзден кеткен көңілден де кете ме деп қорқамын. Сенен айырылсам, мына өмірдің мәні қалмайтын да шығар. Баянның қозыға айтатыны бар емес пе? Бізді Тәңір айырмаса, адам айыра алмас деп. Мен соған сенемін. Сен де маған сенуге тиіссің. Сенетін шығармын, бірақ сені елден де, желден де қызғанамын ғой. Сүйген адам қызғанбай тұра алмайды, дегенмен қызғаныштың да шегі болу керек. Бір-біріне сенетін адамдар қызғанышты ауыздықтай біледі. Қызғанышты ауыздықтай білмесең, бақытыңнан айырылғаның деген сонда болады, деп ол маған сынай қарады. Оның менен әлде қайда ақылдырақ екенін мойындамасқа лажым қалмады. Жарайды, қызғанбай-ақ қояйын. Сен маған жиі хат жазып тұршы, дедім жалынғандай мөлиіп. Ол миығынан мырс етіп күлді де, хатты қатырамыз ғой. 2 жыл бойы қағаз махаббаттың жалынын үрлемедік пе? Күн сайын жаз десең де дайынмын, деп көшенің мен жақ бетіне өтті. Мен оның жұп-жұмсақ алақанын өз алақаныма салдым. Екеуміз енді қол ұстасып жүрдік. Қол ұстасқанымыз да тұңғыш рет. Оның нәзік алақанынан бойыма ерекше жылу тарап бара жатқандай болды. Менде бір идея бар, дедім, оның қолын қысып. Екеуміздің де арманымыз мұғалім болу емес пе? Мектепті бітірген соң университетке бірге тапсырайық, бірге оқитын боламыз. Бұл ойың дұрыс екен. Қай жердегі, қай университетке тапсырамыз? Бәлкім Тараздағы, бәлкім Алматыдағы педагогикалық университетке. Әлі уақыт бар, ақылдасамыз ғой, осыған келісеміз бе? Келіскенде қандай? Сен бар ғой, менің ойымдағыны айтқызбай ұғасың. Сол үшін жақсы көремін сені, деді ол еркелей сөйлеп. Үнемі сенің ойыңды оқып отыруға уәде беремін, дедім еркінсіп. Оқуға жеңіл ойдың қадірі болмайды. Менің ойларым тереңде жатқан лағылдай. Дегенмен оқуға тырысып көр, деп Ақсәуле наздана күлді. Ақылдым-ау, деп мен оны құшақтап алдым. Бетінің ұшынан шөп еткізіп сүйіп үлгердім. Ол бұлқынып құшағымнан шығып кетті. Болды, үйге жақындап қалдық. Жездем көріп қалса ұят болады. Сен осы жерден қайта бер, ары қарай өзім барамын, деді ол қымсынғандай болып. Мен оның қолын жібермеген күйі Мұқағалидың махаббат диалогын дауыстап оқыдым. Құс боп ұшып жоғалсам нетер едің? Сені іздеумен мәңгілік өтер едім. Отқа түсіп өртенсем нетер едің? Күл болып бірге соңынан кетер едім. Бұлдырасам сағымдай нетер едің? Жел боп қуып ақыры жетер едім.
Қайға келсем басыңа нетер едің? Қойшы сәулем, бәрін де көтеремін. Ал Хантаудың ханшасы, қайда жүрсең де аман жүр, хат жазып тұр, сау бол дедім қоштасып. Жазамын, өзің де аман бол, деп ол ұмсына түсіп бетімнен сүйіп алды. Оның соңынан қимастықпен ұзақ қарап тұрдым. Ол қайта-қайта артына бұрылып қарап, қол бұлғап барып, әпкесінің үйіне кіріп кетті. Жалғасы бар. Құрметті тыңдармандар, егер де әңгіме ұнаған болса, пікірлеріңізді қалдырып, лайк қойып, арнаға тіркеле кетуді ұмытпаңыздар. Міндетті түрде жалғасын күтіңіздер.